Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова Батыс Қазақстан облысы тұрғындарымен және бұқаралық ақпарат құралдарымен жүздесті. Кездесуде зиянды жағдайларда жұмыс істейтін азаматтарға жәрдемақы төлеу, еңбек нарығын сапалы жұмыс орындарымен қамтамасыз ету сынды мәселелер талқыланды. Министр баяндамасынан соң журналистер қауымы өз сауалдарын жолдады. Өткен жылдың аяғында еңбек нарығын дамыту тұжырымдамасы қабылданды. Тұжырымдама сапалы жұмыс орындарын ашып, бар жұмыс орындарының сапасын арттыруды көздейді. Қазақстанда 6 миллион жұмыс орны болса, оның ішінде 2 миллион 100 мыңы ғана сапалы, яғни барлық критерийге сәйкес. 2029 жылға дейін бұл көрсеткішті 3 миллион 800 мыңға жеткізу жоспары тұр. Сапалы жұмыс орны 4 көрсеткіш бойынша анықталады. Атап айтсақ, тұрақты жұмыс орны айлығы орташа еңбекақы мөлшерінен төмен емес, әлеуметтік міндеттемелер уақытылы толық төленуі қажет және еңбек қауіпсіздігі. Кейбір өңірлерде өздеріне мақсат қойып отыр, 5000 жұмыс орнын ашамыз деп. Сол жұмыс орындарының арасында қарасақ, 3000 жұмыс орындары негізі тек қана мемлекет тарапынан берілетін, жаңағы субсидияланатын жұмыс орындары, әлеуметтік жұмыс орындары. Ондайды жеткізбей, ондайға жол бермеу үшін, және де қойған мақсатқа қол жеткізу үшін, біз өңірлермен негізі регионалдық жұмыс карталарын жасап отырмыз. Кездесуде көтерілген маңызды сұрақтардың бірі елдегі еңбекақы мәселесі. Жиында сөз алған қала тұрғыны Арман Қалиев айлыққа қатысты мәселені көтерді. Салыстырмалы түрде алар болсақ, 2013 жылы орташа жалақы мөлшері 137 мың теңге, доллармен есептеген кезде 895 доллар. Ал 2023 жылы орташа айлық 340 мың теңге, долларға шаққан кезде 745 доллар. Сайып келгенде шын мәнінде Қазақстанда орташа айлық 10 жылда 17% азайған. Министрден осы мәселе туралы сұраған кезде Светлана ханым тұшымды жауап бере алмады. Негізі жағдайды бәріміз біліп отырмыз. Мемлекет басшысы көтеріп отырған сұрақ сол ғой. Мұқтаж азаматтарға көмектесіп, экономиканы көтеріп, Қазақстанды көтерейік деп. Қазіргі таңда үшінші топқа жататын есту және сөйлеу қабілеті бұзылғандар тұрғын үй бағдарламасы бойынша үй ала алмай жүр. Еңбекке қабілетті болса да, оларды жалақысы жоғары жұмысқа алмайды. Сәйкесінше тұрғын үй бағдарламасы бойынша үй алу үшін 50% бастапқы жарнаны төлеуге қауқарсыз. Егер сіз пәтер жалдап тұрып жатсаңыз, арнайы бағдарламалар арқылы мемлекет жалдау құнының 50% төлеуге мүмкіндік бар. Мысалы, сіз 3 бөлмелі пәтерді 100 мың теңгеге жалдап тұрсаңыз, 50 мың теңгені мемлекет төлейді. Бұл бағдарлама тұрғын үй алғанға дейін жүзеге асырылады. Елімізде зиянды жағдайда жұмыс істейтін 37 мың азамат арнайы әлеуметтік жәрдемақы алып отыр. Оның ішінде Батыс Қазақстан облысында 10 адам. Өткен жылғы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, зиянды жағдайда қызмет атқарып жүрген жұмысшылардың жағдайын жасау бойынша жұмыстар жасалып жатыр, дейді министр ханым. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Есқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.